Президенттің жаңғырту бағытындағы бастамаларын іске асыру үшін депутаттардың жұмысы жаңа деңгейге көтерілуі керек. Бұл туралы бүгін мәжіліс төрағасы айтты. Конституциялық реформаларды заңнамалық тұрғыда сапалы әрі жедел іске асыру бағытында отырыста бірқатар маңызды заң қаралды. Толығырақ тікелей эфирге қосылған әріптесім Берік Көшербай баяндап берсін. Берік, сонымен бүгін қандай заңдар қаралып жатыр? Қайырлы күн, Алла. Я бүгін мәжіліс депутаттары бірнеше заңды талқылады. Атап айтқанда, қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға және терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша құжат бірінші оқылымда қаралды. Қаржы пирамидаларына қатысты заңда қандай өзгерістер болатыны айтылды. Жалпы алғанда, алдағы уақытта көптеген заңнамалық актілерге өзгеріс енгізіледі. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов референдумның сәтті өтуімен құттықтай келе, депутаттық корпусты маңызды әрі ауқымды жұмыс күтіп тұрғанын ерекше атап өтті. Себебі елімізде конституциялық өзгерістерді жүзеге асыру кезеңі басталды. Конституциялық реформа құқықтық жүйені толық жаңғыртуға мүмкіндік береді. Сондықтан депутаттар әлемдік тәжірибені ескере отырып, тиімді құқықтық және сот жүйесін құру үшін тиісті заңнамаға өзгерістер енгізу қажет. Президент заңнамада мемлекеттің тұрақты дамуына кедергі келтіретін нормалар болмауға тиіс екенін ерекше атап көрсетті. Осы мәселеге депутаттардың назарын аударғым келеді. Отырыста салық кодексінде қандай өзгерістер болатыны, құқық қорғау қызметін өткеру тәртібін жетілдіру және әкімшілік бұзушылық кодексіндегі байланыс мәселелері де талқыланды. Бұдан бөлек мәжіліс депутаттарының алдына қаржы министрі шығып, былтыр республикалық бюджеттің ақшасы қалай жұмсалғаны жайлы есеп берді. Алла, әзірге мендегі ақпарат осы, толығырақ кешкі эфирде айтамыз.